Assalamualaikum bavurlar. Bugün Alcatraz türmesimen tanışamız. Alcatraz türmesi San Francisco'da kişkentay bir aral. Qazırgı uaqta ol türme jabık. Aral öte korkınıştı. Köp adamdar onu şaytan aralı deydi. Tünde ol aralığa arağanda kadimgi korkınıştın korkınışı. Bül əskerilerge arnalgan türme bulatın. Bıraq 1934-ci jene 1963-ci jılı bül federalde türme boldı. Yani hükümet onu öz moyenin aldı. Ol tek endi əskeri türme emes, qarapayım türme bolıp sanaldı. Qarapayım degende öte qatal türme. Türmede barlıq orındıklar bir adamga arnalgan, işi öte salkın. Türmede jatkandarga eşkanday usloviya bolmagan. Kibir tutkundar esinen adasıp jatırdı. Bir tutkun müldem 3 gün boyu kömektesindir dep aykayladı. Sebebi ol tutkun bir eles kördi. Yani köptegen adamdar içinde eles bar dedi. Ol tutkun aykaylap küzetçilerdin jınına tiye bastadı. Küzetçiler esikti aşkanda ol adam ayak astından ölüp qaladı. Onun moyunda bir erekşe bir jırıktar boladı. Arkasında sızıktar boladı. Kalay ölgeni eşkimge beymelim buladı, yani eşkim bilmeydi. 36 ret adamlar kaşuğa tırsadı, bırak 36'sı da sätsiz buladı. Bir ölüler atıp tastaydı, ikincisi yerge jet almay batık kettedi, ağız alıp kettedi, eserinizge salayın. Alcatraz'ın janındağı suu öte salkın bulatın, zaklüçönlerdi adeye ıstık suğa türedi, sebebi salkın suğa şıdama üşün. Tek kana bir 3 adam sätti kaşadı, yani olar 2 yıl dayındaladı, kurtkıdan kayık jasaydı, ventilyatsiya truba arkılı kaşadı, spasatelne jilet jasaydı. Olardın isimleri Frank Morris, ağayında John Englin men Clarence Englin. Alcatraz'a arnap Pabek iz Alcatraz'ı degen kino şıgadı. Alcatraz türmesi әлемнен өте жабық болатын. Ол жаққа репортер, журналистерді кіргізбейтін. Егер күзетшілердің біреуі журналистермен сөйлесе, оны бірден жұмыстан шығаратын. Қазіргі уақытта Алькатрас түрмесі музей болып саналады. Ол жақта өздерінің жұмысшылары бар. Егер сіз Сан-Францискоға қыдырып барсаңыз, Алькатрас түрмесін турист ретінде көруге болады. Алькатрасқа арнап көптеген кинолар шықты, соның ішінде «Выстрел в упор», «Проклятие тюрьмы», «Алькатрас», «Люди икс», «Последствия битва», «Скала», «Убийство первой степени» деген киноларды көріп шығуға болады. Алькатрас түрмесі өте қауіпті түрме. Жамандылығы, авторитеттілігі соншалық, бұл жерде атақты мафия Аль Капоне отырды. Алькатрас түрмесінен шыққаннан кейін ол қатты ауырып қалды. Жалпы өз ойымнан айта берейін, Алькатрас түрмесі мына осужденный, яғни қылмыскерлерді өз жерінде отырып алып, яғни өзінің жасаған тірліктерін жасамау үшін. Мысалы, Аль Капоне өз жеріне Чикагода түрмеде отырса да, ол өзінің жаман нәрселерін жасай берді, анауын бұйрыққа қойды, мынау, яғни оларда басқа түрмеде бір еркіндік болды. Ал бұл түрме Ақш Құрама Штаты әдейі жасады, әдейі қатты қылдырды. Яғни ол жерде ешқандай ешкім авторитет болған жоқ. Сондықтан бұл федеральный түрме, яғни бұл жерде тәртіпсіздерді қатты жазалады. 1963 жылы Алькатрас түрмесі жабылады, үкіметке ол қатты шығын болады. Ал 1971 жылы Алькатрас түрмесі турист зонасы болады. Алькатрас түрмесінде сіз кәдімгі түнде де күндіз де қыдыра аласыз. Әрине ақылы түрде. Құрметті бауырларым, құрметті достарым, өтініш осы видеоға лайк басып қоясыздар ма? Егер осы видеоның астында подписация қызыл болып тұрса, бір ғана басып жазылып қойыңыздаршы. Өтініш сіздер менің еңбегімді бағалағаныңыз. Өтініш лайк және подписка.